мәскеу биржасындағы сауда саттық нәтижесі бойынша доллар бағамы бір рубльге қымбаттады еуроның құны 76 рубль құлдилау украина гривнасында айналып өтпет. мәселен америкалық валютаның бағасы шамамен 28 гривна биржадағы өзгерсі сарапшылар екел арасындағы әскери жағдаймен байланыстырып отыр дойчвелдің хабарлауынша инвесторлар тарапынан қызығушылық бәсеңдеген дегенмен бірқатар талдаушы рубльдің құны да байланысты деген нұсқаны алға тартып отыр 20 миллиард 300 миллион теңге биыл үкіметтік сұйымдарға бөлінген қаражат мөлшері осындай бұл бір жыл бұрынғы көрсеткіштен 7,5 жар миллиард теңгеге артық құны 857 миллион тенгеге тең жобаларды министрліктер жүзеге асырып жатыр қаржыландырудың едәуір бөлігі яғни 19 миллиард 800 миллион теңге жергілікті атқарушы органдардың үлесіне кіледі бұл әртүрлі әлеуметтік маңызы бар игі бастамалар мәселен мүмкіндігі шектеулі балаларды әлеуметтік бейімдеу үшін инклюзивті шеберханалар құру ардагерлерге және әлеуметтік осал топтарға жататын азаматтарға және тұрмыстық зорлық зомбылықтың құрбандарына қолғабыс қылу жобалары бар әлеуметтік жобалардың саны бойынша жамбыл облысы көш бастап тұр өңірдегі үкіметтік емес ұйымдар қаржыландырудың арқасында 232 жүз отыз екі қоғамдық бағдарлама орындалып жатыр шамамен 200 қарағанды қостанай және батыс қазақстан облыстарында жүзден астамы еліміздің өзге өң өңірлерінде қамтылды ең аз көрсеткіш елордада елу ғана ал жұмсалған қаражат тізімінде кеншілер мекені бірінші сатыда жергілікті үкіметтік емес ұйымдар 6 миллиард 900 миллион теңге жұмсаған артынша алматыда 2 миллиард 300 миллион үштікті бір миллиард теңгемен қызылорда өңірі түйіндеді мирлан министрлік үкіметтік емес ұйымдардың жұмысына серпін беру үшін қандай тетіктерді қолданбақ иә yeah, марал үкіметтік емес ұйымдар үшін мемлекеттік тапсырыстардан бөлек гранттар ұсынылып отыр бұл өтеусіз қаржыландыру түріне жатады жыл сайын бөлінетін гранттардың саны да ұлғайып келеді мәселен 2016 мың он жылы он жоба жүзеге асса 2017 жылы 57 дейін өскен ал биылғы көрсеткіш 93 жоба қаржыландыру көлемі де екесе көбей 1 миллиард екі миллион теңгені құрады сондай ақ әр бағыт бойынша 2000 айлық есептік көрсеткішке тең премияларда қарастырылған Айдарым жалғастырамыз 2019 мың жылы экономика өсімінің қарқыны төмендеуі мүмкін деп хабарлайды ұлттық экономика министрлігі осыған дейін үкімет өсім көрсеткіші үш процент болады деп болжаса бүгінгі жағдай үш көрсетіп тұр ел бюджеті шамамен 138 миллиард теңге кіріске толмайды кірістердің азаюы бірінші кезекте мұнай құнының бар еліне 60 доллардан 55 долларға дейін төмендеуіне байланысты дегенмен министрлік дерегінше өңдеуші өнеркәсіп төрт процентке тау кен өндірісі үш процентке өседі ауыл шаруашылығында құрылыс саласында және сауда саттықта тұрақтылық байқалады қантпен қатар қырыққабат тауық еті және күріш қымбаттап жатыр бұл туралы кеше үкіметтің селекторлық режимдегі отырысында ұлттық экономика министрі тимур сүлейменов хабарлады оның айтуынша өткен аптамен салыстырғанда баға көрсеткіші нөл бүтін оннан екі процентке өсті жылдың басынан азық түлік өнімдері құнының жоғарылауы шамамен екі процентті құрап отыр бағаның негізгі өсу себептері еуразиялық экономикалық одақ нарығында жалпы өнімдердің қымбаттауы сонымен қатар өзіндік құн құрылымындағы үстеме шығыстардың өсуі болып отыр ал күріш бағасының жоғарылауына жанар жағармай мен коммуналдық қызметтің қымбаттауы түрткі болған дейді министр отандық қанттың едәуір бөлігі сырттан әкелінетін шикі өнімнен өндіріледі осыған байланысты шекердің ішкі бағалары қант нарығындағы өсімге тәуелді соңғы 9 айда қырыққабат экспорты ұлғайып он тоннаға жетті маусымдық пен сақтау шығындарына қатысты баға алдағы уақытта да өсуі мүмкін тауық етінің қымбаттауы құс өнімдерінің шамамен 50 пайызы ақштан жеткізілетініне байланысты шетелдік валюта бағамының өсуі де себеп болып отыр әлемдегі жаңалықтарға көз жүгіртсек қытай өткен қазан айында америка құрама штаттардан мұнай мен сұйытылған табиғи газ импорттауды қысқартты бұл туралы аспан асты елінің бас кедендік бақылау сайтында жазылған қыркүйек айында қытай елі америка құрама штаттарынан 1 миллион 40 мың тонна шикізат өнімін сатып алса қазан айында толық бас отыр америкалық газ импортнан бас тарту бірінші кезекте кедендік баж салығымен байланысты бұл мұхиттың арғы жағынан жасалған санкцияларға қытайдың берген өз жауаы болып саналады деп жазады блумберг ақпараттық агенттігі қытай өткен айда иран ислам республикасынан да мұнай алуын тоқтатқан өйткені америка құрама штаттарының тегеранға да қатысты санкциялары әзір тұрған алайда қараша айында бейжің иран жанармайын импорттауды жалғастыратынын аңғартты осылайша өткен айда аспан асты елі күніне тоғыз миллион 700 жүз мың баррель мұнай әкелген қара алтын жеткізу бойынша көш басында бұрынғыша ресей федерациясы мен сауд аравиясы келеді ай бұрын табиғи газды қытайға тасмалдау бойынша бірінші орынға австралия шыққан болатын жасыл құрлық мемлекеті 2 миллион тоннадан астам көмірсөтек талшығы шекзатын экспорттаған аталған өнімнің бір миллион тоннасын катар елі ал шамамен бес жүз мың тоннасын малайзия мемлекеті жеткізген енді айдарымыздың соңында әдеттегідей қазақстандық қор биржасындағы ақпаратпен қорытындыласақ өткен түндегі сауда саттық нәтижесі бойынша америкалық валюта бес теңгеге қымбаттап ресми бағам үш жүз жетпіс бір теңге тоқсан тиынға жоғарылады айырбастау бөлімшелерінде доллардың орташа бағасы 373 жүз теңге